Қала жаңалықтары. Қызылорда қаласының баспанасы маскүнем азаматтары қайыршылықтың жаңа деңгейіне өтуде. Олар жеке кәсіпкерліктің патент режиміне тіркеліп, садақаны QR арқылы қабылдауға көшкен. Ендігі кезекте қолма-қол берілетін ақшаларды тіркеу үшін онлайн кассалық аппаратына қаражат жинап отыр. Қазір қақтан болса да, магазиннің алдында, базардың алдында адамдардан ақша сұрасаң, ешкімде қолында ақша жоқ наличка. Бәрі кәсіпкерлікте деп құтылып кетіп жүр адамдар. Bilmiyim, kalay sıraydığınızda bilmiyim, son şişimin biz yakında ulap taptık. Ben de bağırımı ömür sürü gülüp, ip açtık. Şöt aldık, peçet var bizde. Redpen tülüğü var bizde, 12 ayga, 6 ayga böyle tülüğü var, redpen kabul edemiz. Ben baska kalan bomuzdan şakırans, pensiyonu açıp veremiz, bizde pensiye kaşı o var bizde. Pensiye? Müslüm devleri deyinlerge, pajalası kabul edemiz, kesin. Бізге кейде адамдар енді налички береді ғой, ақшаны налички берген кезде бізге енді ИП болғаннан кейін бізге налог төлеу керек, соған біз мына кассовый аппаратқа ақша жинап отырмыз. Иә, ертең налог қанша еді ғой біздің сол ғой. Арақгүл Маскүнемова, Салаубек Бомжиев, Перовск телеканалы.